Ана өзіңнен төмендегі адамдарды, мысалы, сознаниесі төмен адамдарды алдап тастауға қолынан келеді. Также сияған, мысалға, бір сенен умнее мошенник түсі, сені алдап кетсе, ты же будешь сидеть, блин, как так, деген сияқты. Сонда мәселе ғой, сендер айтыласындар, адамның өзінің ақылы бар, адамның бәрі бірдей емес. Адамның бәрі бірдей емес, понимаешь? Я, Диана ханым, Айзаға жауап берші. Маған сұрақ қойылды ғой, Данияр. Жоқ, Сұлтан, мен барлығын түсініп тұрмын ол жағынан. Айза! Зыпылдамай шығып кетші сен. Тупица, саған вообще ештеңке, ешқандай ауызға бар ғой, саған ешнәрсе түсіндіру мүмкін емес. Проще не буду, ал, не істейсің ал. Аузын жауып отыр. Эй! Сабыр, Султан. Айдана. Я, Султан, не знаю, тот кондор с барлого дурской. Дигими, уровень сознательности у меня очень высокий. У меня он блем, у меня барлого, он с ним, он брак дигим венди. Вот, клавица вот, Игорь Маган, там машине попадется деваться злой. Ну, не знаю, мне кажется, Бервер где-то барлого, где-то Эрвер Басхан, когда мы с Дугуляном часа сак. Барлық жақсы болады. Өздеріңізден неге бастамайсыздар, Айдана? Бұл жарнамаға келісім бермес бұрын ойланып, ертең біреуге, мен айтып жатқан жоқпын, сіздердің жарнамаларыңыздан жүздеген, миллиондаған адамдар зардап шегеді. Бір адамның зардап шеккенінің өзі жеткілікті. Біз біреуге пайдамыз тетіндей өмір сұралмасақ та, кем дегенде біреуге кесіріміз, зиянымыз тимесе өмір сүрсек, ол біздің адамдығымыздың жеңіске жеткен күні. Ал егер біз ондай қағидамен өмір сұралмасақ, біздің адамдығымыздың құны көктейін. Біз осыны жеткізгіміз келіп жатыр, болды. Жоқ, мен сіздерді толықтай түсініп тұрмын, я, мен де енді өзімнің шындығымды айтып жатырмын ғой, не үшін мен ол жарнаманы алып отырмын дегенде, мен өзі айтып отқан жоқпын, то, что я, мен оған толықтай сенемін деп, мен айтып отырмын, одан табыс көзі болғаннан кейін алдым деп, оны барлығын түсіндіріп жатырмын, ол біріншіден, және де просто мен даже жарнама алған кезде, мен негізі сұрағанмын, бұл жерде вообще адамдар ұтады ма дегендей, и я деп көрсеткендей қылды. Олар жарнаманы өткізу үшін, әрине, жоқ, бұдан ешкім ұталмайды, барлығы ұтылады деп айтпайды, өйткені олдан не жарнаманы кім алады сөз. Жоқ, бірақ Диана ханым енді ол жерде барлығы ұтылып жатқан жоқ қой. Егер де бәрі Айдана, егер сіз өмірімде редакцияның WhatsApp нөмірін алып, ол жердегі SMS-тер, ол жерде мен үміткер болып барайыншы деген ешқандай SMS жоқ. Ол жерде мен бүгін Аринадан алдандым, мен бүгін Айданадан алдандым, мен бүгін Тимадан, мен бүгін Мөлдірден, мен бүгін анадан, мен бүгін мынадан алдандым деген SMS-тер қана. Болды. Басқасы жоқ. Кешірім сұраймын. Халықтан да сіздерден де. Айбат. Негізі мынау халықтың көз жасымен келген ақшалар, мысалы, кім алданды, просто бір жерлеріңізді тесіп шығады да, негізі болмайды олай, достар, үйтіп алдамайды. Хватит, ана өзіңнен төмендегі адамдарды, мысалы, сознание.